Сонымен елімізде донор мәселесі өткіртір. Қазір дене мүшелерін трансплантациялауға келісім алу тетіктері қарастырылуда. Тақырып дәйекті сан айдарында әртпесім Жұрағат Баман тарқатады. Сөз өзіңде, Жұрағат. Рахмет, Ғани. Донорлыққа тоқталмас бұрын елімізде қанша жалпы орган ауыстырылды. Және осы туралы мәліметпен бөлісетін болам. Қазақстанда ең жиі ауыстырылатын дене мүшелері жүрек, бүйрек және бауыр. Отандық медицина мамандары бүгінде ішек алмастыруды қолға алмақ. Жалпы мұндай отаның бағасы жұмысына сай өте қымбат. Кемінде бір операция 3 миллион теңге және одан да қымбат тұрады. Ал елімізде ағзадағы мүшесін алмастыруға жет 3000-нан астам адам бар. Қазақстанда ондай операция 10 медициналық орталықта жасалады. Қол жетімділікті арттыру үшін алдағы бірінші шілдеден бастап жүзеге асатын міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бағдарламасы аясында осындай пациенттерге жүрек, бауыр мен бүйрек алмастыруда біртіндеп тегін ету көзделуде. Яғни сақтандыру бағдарламасы негізінде азаматтың өзі қор жинап, бір жағынан мемлекетте медициналық қамға көмек қаржы бөлетін болады. Дерек келтірсек, Қазақстанда соңғы 5 жылда 1057 ағзамен тін алмастырылған, оның ішінде 44-ті жүрек, 183-і бауыр, 824-ті бүйрек, сондай-ақ 4-теуі өкпе, ұйқы безі 2-еу трансплантациясы өткізілген. Сала осылайша дамып келеді, бірақ донорлық мәселесі қиындық туғызуда. Нақталасақ, дене мүшесін алуға келісім беруді реттеу керек. Осы жөнінде денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов ұсыныс жасады. Айтуынша, енді әр азаматтың жеке төлқұжаты немесе жүргізуші куәлігінде мезгілсіз қаза болған жағдайда донорлыққа келісім беретін туралы белгі болуы мүмкін. Қолданыстағы заң бойынша дене мүшесі донорлығына әр адам өзі келісім береді. Күштеп ешкімнен ала алмайды. Ал донорлыққа келісім беру үшін қазақстандықтар үкімет азаматтар үшін электронды жүйесі арқылы тіркеліп, тиісті өтініш жазу керек. Бұндай тәжірибе көптеген елдерде бар. Және донорлық жөнінде келісім төлқұжаттар немесе жүргізуші куәлігіне де жазылады. Негізі 12 жыл бойы қолданыста келе жатқан дене мүшелерін трансплантациялау туралы заң бойынша, мысалы, кез келген кәмелетке толған азамат бақилық болар алдында мүшесін беру, бермеу туралы келісім жазбаған болса, ол донор болу мүмкін адам ретінде саналады. Яғни, әр адам келісім беретіні не бермейтін жөнде өтініш жазу керек. Ол өтінішті кез келген уақытта халыққа қызмет көрсету орталығымен өзіңіз тіркелген жергілікті емханада жазып, түбіртек ала аласыз. Бүгінде донорлық келісім жөнінде тек түбіртек беріледі. Сондықтан алдағы уақытта донор болуға ниетті немесе қарсы азаматтардың ортақ ұлттық реестрін әзірлеуді жоспарлап отырмыз. Барлық дерек сонда болады. Айта кетері, егер сіз дене мүшеңізді табыстауға бет бұрып келісім беріп қойсаңыз және кейін ойыңызды өзгертсеңіз, ол жағдайда да кез келген уақытта барып шешіміңізді өзгерте аласыз. Енді донорлық органдарды сақтау мерзімі жөнінде деректер келтірсек, дене мүшелері 2-4 градуста сақталатын болса, адам бүйрегі, бауыры және ұйқы безі осындай температурада 48 сағат бойы жанды болады. Ал жүрек болса, бар болғаны 4 сағат сақталып, тез алмастырылуы керек екен. Бүгінде бұқаралық ақпарат құралдарында дене мүшелерінің саудаға шығарылатыны жөнінде мәлімет көп тарайды. Кейбірінде тіпті органдардың бірнеше күн сақталып, шетелге жөнелтілетінін айтады. Органдардың қанша уақыт сақталатынын қазір ғана айттық, сондықтан бұл нағыз қауесет. Ал теріс ақпарат салдарынан елдегі трансплантология саласы зардап шегіп, донор күтіп отырған мыңдаған адам, оның ішінде балалар да мезгілден бұрын өмірмен қош айтысуда. Таңдау өзіңізде, ағайын. Менде бар ақпарат осында, ғани. Маңызды ақпарларыңа рахмет, Жұрағат. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.